Жағымды жаңалық пен жасампаз істерді жариялап, жұртшылықтың жүрегінен жол тапқан Жаңақорған тынысы газетінің жарыққа шыққанына биыл 85 жыл. Редакция ұжымы айтулы мерекеге орай байырғы редакторлармен кездесу ұйымдастырып, газеттің өткені мен бүгіні турасында мағыналы әңгіме өрбітті. Бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері мерейтойдың алғашқы шарасын тағзым алаңында тазалық жұмыстарынан бастады. Игі іске білек сыбана кіріскен әріптестердің бұлысы көпке үлгі. Себебі туған жерді түлетіп, көгалдандыру кез келген адамның қасиетті борышы. Тамаша бір тәмсіл бар ғой, жаңа әлемді өзгерткім келсе өзімнен баста деген. Міне осы сөзге біз сүйене отырып, тек қана осы баспа жаңағы жарияланымдарында жариялап қана қоймай, тазалық мәселелерін өзімізде осындай бір сауаптылыққа ұйытқы болайық деген мақсатта осындай газет ұжымы бар, тарату бөлімі бар, пошта қызметкерлері, солардың бәрін басын қосып осындай бір бастаманы көтеріп отырмыз. Алдағы уақытта мұндай тазалық жұмыстарына қатысты кент тұрғындарының сана мәдениетін қалыптастыру, сол арқылы бір тазалыққа деген оң көзқарас қалыптастыру мақсатындағы жұмыстар әлде де жалғасын табатын болады. Осыдан 85 жыл бұрын екпін деген атаумен жарыққа шыққан газеттің тарихы терең, тағылымы мол. Өңірдегі өрелістер мен жағымды жаңалықты жариялап, оқырманға жеткізетін баспасөз құралы кейін қызыл мақташы, коммунизм жолы, өскен өңір деп аталды. Газеттің атауы өзгергенімен құндылығын жойған жоқ. Қоғамдағы түйткілді мәселелерді қаузап, Бұқара базынасын билік басындағыларға жеткізді. Бүгінде басының уақыт қаламына сай түрлі айдармен оқырмандарға құнды да маңызды ақпараттар ұсынып келеді. Әсіресе елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев басымдық берген еңбек адамын насихаттау, индустрияландыру бағдарламасымен шағын және орта бизнес саласын назардан тыс қалған емес. Әсіресе газет тәуелсіздік аясында өркендеген жазиралы жалғар болғанның келешегі кемел, берекесі мол, бүгінгі мен ертеңгі жаңа қарынан жазып келеді. Аудан айнасын кеңестік кезеңде өз кемелінде ұстап, абыройлы басқарған редакторлардың бірі Айдархан Бибасарұлы. Қарымды қалам иесі төл басылымды тоқыраудан алып шығып, жаңа бағытқа бұрды. Газеттің сапалы шығуына ерекше еңбек сіңірді. Бар мүмкіндікті жасап, жаңағы журналистердің қабілетіне қарай сол жаңағы тапсырма беріп, газеттің сапасын біраз көтеруге әрекет жасадым. Ал енді ол кездегі газеттің шығаруы менен бүгінгі газетті шығарудың арасы жер мен көктей болатын. Ал қазір дәуірде басқа, өмірде басқа, психологияда басқа, адамдарда басқа. Ал енді қазір мына 85 жылдығының атап өтіп отырмыз. Аудандық газетті мұнан кейін Алмас Бегжігітов басқарды. Редакция осы уақытта жаңа ғимаратқа көшіп, қажетті құрал жабдықтармен толықтай қамтылды. Сондай-ақ таралым тираж артып, оқырман саны көбейді. Бұл істе бас редактор Алмас Бегжігітовтің еңбегін ерекше атап өту керек. Ал белгілі журналист Қанбек Әбдуов Жаңақорған тынысының екінші тынысын ашты. Яғни баспасөз бетінің көркемдік дизайнерлік келбет артып, мазмұндық деңгей өсті. Тың тақырып, мазмұнды мақалалар, ойлы очерктер жазылып, оқырманның үлкен бағасына ие болды. Ауданның төл басылымын бүгінде іскер азамат, қарымды журналист Нұрлат Байгенже қолына алып, жүйелі жұмыстар атқаруда. Шамшырақ деген арнайы бетіміз бар, ұстаздарға арналған. Сергек деген бетіміз бар, арнайы беттер. Бұл да спорт саласы қамтылады. Сонымен қатар қоғам құқық деген бетіміз бар. Бұл да құқық қорғау саласының мамандары. Сонымен қатар бізде нарық пен қоғам деген бет бар. Бұл да нарықтық қатынастар. Далай дидар деген бетіміз бар, бұнда далай еңбеккерлердің арналады, оқырмандардың тарапынан әр кезде сондай бір жақсы тілектер, жақсы бір пікірлер болып жатады. Сол бізге медеу, сол биіктен төмендемеу үшін ізденіс үстіндеміз. Айта кету керек, Жаңақорған тынысы газеті қанатты қалам 2005 байқауында үздік газет номинациясына ие болды. Әрине, бұл редакция ұжымының еселі еңбегінің жемісі. Аудандық газет алдағы күндері 85 жылдықтың аясында тағы да бірнеше шара өткізуді жоспарлап отыр. Әкімжан Жолтаев, Иса Шәріпов, Төреқан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Жаңақорған ауданынан.